Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Мен аты жөнім Қалдасов Азамат Кенжалиевич. Мен Қапламел жоғары аграрлық техникалық колледжінің агрономия бөлімінің оқытушысымын. Яғни бүгін біздер адам экологиясы пәнінен адам эволюциясы тақырыбын өтеміз. Яғни тақырыптың негізгі жоспары, мақсаты, міндеттеріне, зерттеу әдістемелеріне тоқталатын болсақ, жоспары адамның шығу тегін, тарихи даму кезеңдерін, нәсілдік ерекшеліктерін қарастырамыз. Мақсаты, яғни адам эволюциясының кезеңдерін зерттеу негізінде эволюция мен құрал жабдықтарының эволюцияға ұшырағанын анықтап білу. Міндеттері адамның шығу тегі мен эволюциясының негізгі кезең түрлерімен таныстыру, эволюцияға ұшыраған құрал жабдықтарды танып білу, адам затының арғы тегі мен маймылдан тарағанын анықтау болып табылады. Зерттеу әдістемесі, яғни эволюцияға ұшыраған адамдармен танысып, адам эволюциясының кезеңдері мен олардың өзгеріске ұшырағанын жинақтап зерделеу болып табылады. Яғни тақырып сабағымызды бастайтын болсақ, адамның шығу тегі туралы алғашқы көзқарастар, олар яғни тарихи дамуы ғалымдардың негізгі пікірі мен көзқарастарына негізделеді. Яғни бірінші болып Аристотель біздің заманымызға дейінгі 384-322 жылдар аралығында антропология терминін алғаш рет ғылымға енгізді. Екінші, Карл Линей 1735 жылы адамдарды сүтқоректілер класына, приматтар отрядына, саналы адам түріне жатқызды. Үшінші, Жак Бюфон 1766 жылы приматология ғылымының айналысты орангутандар туралы еңбек жазды. Орангутандар, яғни маймыл тектес, осы шимпанзелер негізіндегі жануар тектес жануарлар. Төртіншісі, Жан-Батист Ламарк, яғни адам тектес маймылдардың шыққаны, адам мен маймыл арасындағы өтпелі форма болуы мүмкін деген ұғымды 1810 жылы анықтаған. Одан кейін Буше де Перта 1840 және де 1850 жылдар аралығында қазба қалдықтарын жүргізу барысында қазба қалдықтары мен тастан жасалған құралдардың қазбаларын зерттеп, мамонттардың көзімен сәйкес зерттеді. Алтыншы, бізге биология пәнінен белгілі бұл ғалым Чарльз Дарвин, яғни эволюцияның негізгі тұжырымдамасын анықтаған, эволюцияның даму сатысын, адам эволюциясының даму кезеңдерін бізге анықтап берген, зерттеген ғалым болып табылады. Белгілі, ол 1871 жылы адамның дамуындағы әлеуметтік фактордың рөлі, адамның шығу тегі және жыныстық сұрыптау атты еңбегін жүзеге асырды. Жетінші, Фрайл Энгелс, яғни 1896 жылдары маймылдың адамға айналу барысындағы еңбектің рөлі, адамды адам еткен еңбек түсінігін тұжырымдаған ғалым болып табылады. Яғни бұл жерде бейнеленген бізге адамның бейнелері бет әлпетін көрінісі, яғни адамның тарихының дамуы Африка жерінен басталатыны белгілі. Ежелгі адамдар көшпелі түрде өмір сүрген, жер бетіндегі барлық нәсілдердің генетикалық бірлігі дәлелденген, яғни шығу тегі бір болып табылған. Бірақ қоныстанулары бірте-бірте жүрген. Еуропаның 40 мың, Азияның 60 мың, Американың 12 мың жыл бұрын осы жерлерінде адамдар қоныстанған. Адамның даму тарихы күрделі және де қарама қайшы көзқарастармен сипатталады. Приматтар эволюциясы сүтқоректі жануарлардан басқа отрядты сияқты шамамен бұдан 60 миллион жыл бұрын басталған үштік кезеңде өтті. Үштік кезеңнің екінші жартысында кең тараған осы сатыдағы маймылдардың қазбалық тобы геопитектер екі эволюциялық бағытта пангиттер мен осы гоминидтер бастама берді. Пангиттер ұрпағы гориллалар мен шимпанзелер қазіргі кезде де тіршілік ететін. Гоминидтер қазіргі уақытта бір ғана түрі саналы адам ретінде жатады. Адамның арғы тегі эволюция жолымен бірте-бірте қалай дамығанын зерделеу қиын. Және де бұл процесті қазба қалдықтармен өте аз, олардың өзі толық емес болып табылады. Сондықтан да гоминидтер эволюциясының әртүрлі нұсқалары бар. Яғни рамапитектер бірқатар ғалымдар біздің ғаламшарымызда 14 миллион жыл бұрын гоминидтер мен тұқымдасына жатқызуға болатын маймылдар пайда болды деп болжайды. Олар Үндістан мен Шығыс Еуропа, Ресей аумағында тіршілік еткен. Ал аустралопитектер олардың көптеген қазба қалдықтары оңтүстік және де Шығыс Африка аумағынан табылды.
австралиопитектердин ыза шараларында ызын караганда адамга идеалдуу дарежеде көбүрөөк туксас болгон. Олар тик жүргөн, бети жалпактау, мээнин көлөмү орташа эсептен алганда 530 сантиметр куб болгон. Кроманьондуктар, яны осы замандагы типти адамдар кроманьондуктар деп аталат. Соңгу 40 миң жыл бурун ичинде адамдын сырткы кейпи аса өзгерген жок деуге болот. Осы замандагы алгачкы адамдардын эволюция барысындагы саналы адам пайда болду. Неандерталдыктар, яны бул эртедеги адамдардын казба калдыктары Европа, Азия, Африкадан көптөгөн элдердин мекендерден табылган. Эртедеги адамдар 300-400 миң жыл бурун тиршилик эткен. Ғалымдар осы замандағы алғашқы адамдар шамамен 40 мың жыл бұрын пайда болған деп жорамалдайды. Олар неандерталдықтардың арасында өмір сүрген. Ал тірі жүретін адамдар, ежелгі адамдардың қазба қалдықтары Азия, Европа, сонымен қатар Африкада табылған. Олардың ғылымда тік жүретін адам деп атайды. Олар бұдан 1 миллион 300 мың жыл бұрын аралығында тіршілік еткен тік жүретін адамдардың негізгі эволюциялық жетістігі тас құралдарын жасау, абстрактілерін ойлау және де сөйлеу шандарына ие болған адамдарды айтады. Адам эволюциясының негізгі даму сатысында негізгі ерекшеліктер мәнінде осы сатылар олар, яғни ежелгі адамдар архантроптар, ертедегі адамдар палеантроптар, осы замандағы адамдар неантроптарды бөлінген. Яғни адам эволюциясының негізгі бірінші кезеңін тарауының ежелгі адамдар архантроптары, олар питекантроп пен синантроптар жатқан. А екінші несіндегі ертедегі адамдар палеантроптарға неандертал адамдар жатқан. Ал үшінші кезеңдегі осы заманда адамдар неантроптар, олар кроманьондар жатқан. Адамның жануарлар дүниесінің жүйелеудегі орны, яғни жүйелеу қатары, адамның жүйелеу қатары, жүйелеу себептері айқындалған. Жүйелеу қатар бізге белгілі, биологиядан мектепте өткеніміз, яғни тип, түр тармағы, класс, класс тармағы, отряд тармағы, тұқымдас, туыс, түр дегендерді. Яғни жерлердің типтері, олардың ұрығында хорда, жүйке, түтігі, жербезек саналары болады. Тип тармағында омыртқалыларға, яғни омыртқа жотасы, жұп аяқ қолдары, жүрегі, кеуде қуысында болады. Класс түріне жататын сүтқоректілерде жүрегі 4 бөлікті, сүт бездері денесінде түктері бар, тістері топқа бөлінген болған. Ұрық жолдастыларда, яғни класс тармағындағы ұрық жолдастылардың ұрықтары аналық жатырда дамиды, ал плацента арқылы қоректенеді. Приматтар саусақтарының орналасуы, тырнақтары, оғана сүйегі бар. Осы сүт тістері тұрақты тіске алмасады. Адам тектес маймылдар қан топтары, ұндау бұлшық еттері, алдыңғы ми иірімдерінен тұрады, соқыр ішекті тағы басқалар жатады. Гоминид адамдар биохимиялық тұрғыдан жақын дезоксирибонуклеин қышқылы молекуласы, ДНК молекуласы, яғни айқындалған гоминид адамдарды айтады. Адам, яғни тік жүру, ми сайыты, үлкен ми сауыты, бас бармақ басқа саусақтарға қарағанда қарама-қарсы орналасқан, аяқтары қолдарынан ұзын, ақылды адамдарды айтады. Саналы адамдар ойлау, естеу, сөз, сөйлеу арқылы қарым қатынас еңбек ете алатын өнері бар, салт дәстүрі бар адамдарды айтады. Адам мен адам тектес маймылдардың салыстыру, яғни олардың ұқсастығы мен айырмашылықтарын қарастыратын болсақ, ұқсастығы орталық жүйке жүйесі, шартсыз рефлекстер, есте сақтау қабілеті, тырнақтары, терісінің құрылысы, қан топтары, жалпы аурулары, паразиттері, 12-13 жұп қабырға, 5-6 омыртқалы, 8 көз, тіс түрлері, хромосома саны, қуану, ұзалану, реніш, ұрпағына мейірімділік, ұқсастығына ие. Айырмашылықтарына тоқтала кететін болсақ, тік жүру, омыртқа жотасының иірімдері, аяқ сүйектерінің ұзын, бас бармақ басқа саусақтарға қарама-қарсы орналасуы, жамбас қуысы қысыңқы келуі, кеуде қуысы жалпақ болуы, ми көлемі 1400-1600 сантиметр кубқа ие болуы, үлкен ие сынарларын болуы, маңдай, төбе, самай жақсы дамыған, терісінде түктер аз, дыбыс саналындағы бұлшықеттер дамыған болып келеді. Австралопитектерден адам тектес маймылдарының қаңқасын салыстыратын болсақ, олар негізгі бөлігі ұқсас болып келеді, тек қана ми сауыты іште бекітілген болады,
омурткасы эс тарздис болуп келеди. Жамбасы сыртка караган табаны узундоо болуп келеди. Башпайларынын орнолосуу бир тектес болуп келеди. Саналы адам менен адам тектес маймылдардын эволюциялык дамуу, яны бунак дене коректи маймылдар будан 75 миллион жыл бурун өмүр сүргөн, тартанаулуу маймылдар 36-40 миллион жыл бурун өмүр сүргөн, диапитектер 20 миллион жыл бурун өмүр сүргөн, рамапитектер яны 14-8 миллион жыл бурун өмүр сүргөн, рамапитектердин негизги бейнеси мына сүрөттө бейнеленген. Саналы адам менен адам тектес маймылдардын эволюциялык дамуу, яны австралопитектер 8-2 миллион жыл бурун, епті адамдар Homo habilis 3-2 миллион жыл бұрын, архантроптар, питекантроптар, тек жүретін адамдар, яғни Homo erectus, яғни 1.9 миллион, яғни 2 миллион 600 мың жыл бұрын өмір сүрген, архантроптар, синентроптар 1.5 миллион 500 мың жыл бұрын өмір сүрген, палеантроптар, неандертальдықтар, яғни 1.5 миллион 250 мың жыл бұрын, неантроптар, кроманьондықтар 50-30 мың жыл бұрын өмір сүрген мынау суретте негізгі түрлері бейнеленген, түрлерінің көрінісі қалай болатыны. Сахелонтроп, яғни 6-7 миллион жыл бұрын тіршілік еткен Сахараның оңтүстік маңынан табылған ежелгі гоманидтердің өкілі болып келеді. Джурап шөлді жерінен 2001 жылы табылған бас сүйек миының көлемі 350 сантиметр куб шамасында, екі аяғымен қозғалған болуы мүмкін деген шамалар бар. 2000 жыл бұрын Кениядан табылған Миллениум адам деген атпен белгілі адам қаңқасы қазбалар негізінде табылды. Яғни австралопитектер Homo erectus тік жүретін адам, австралопитектер келетін болсақ, олар климат құрғай бастаған кездерде ғаламшарымызда бұдан 14-12 миллион жыл бұрын жағдай өзгерді. Яғни ит мұрны өтпейтін орман біртіндеп сүректі өсімдіктер мен саваннаға орын бере бастады. Сол кезде осы заманда Африканың аумағында өмір сүріп осы приматтардың халі өте мүшкіл болып келді. Олардың бір бөлігінің негізгі ылғалды экваторлық орман аумағына орын алып, ағаштарда қалды. Ал өзге бөлігі ағашта өмір сүретін тумаластармен бәсекелестігін қашып, құрлықта тіршілік етуге көшті. Қорек жерлерде жеткілікті болды. Олар құрлықта тамырлар мен түйнектерді, бунақ денелер мен кесірткелерді және басқа көптеген өзге де жемдерді жеді. Алайда мұндай жағдайларда ағаштардың өрмелеу арқылы жыртқыштардан құтылу мүмкіндігі болмады. Сондықтан табиғи сұрыптау кезінде дұшпаннан бірінші көргендері ғана сақталып қалды. Егер артқы аяғына тұра алса, саваннада бұл оңай іске асатын құбылыс болып табылды. Австралопитектердің негізгі қасиеттері осындай қасиеттермен ерекшеленді. Ал неандерталдықтар деп отырғанымыз, олар Homo neanderthalensis, яғни қаңқа қалдықтары ғана сақталған ертедегі адамдардан жеке тобы болып табылады. Олар сақталған ертедегі адамдардың, олар ауызекі сөзде ертедегі адамдар, яғни ғылыми әдебиетте палеантроптар, грекше палеос, ертедегі антропос адам деп аталды. Адамның тарихи даму кезеңі неандертал адамы, ежелгі адамдар архантроптар мен қазіргі адамдардан неантроптар арғы тегін жалғастырушылар деп есептелді. Неандертал адамның ең алғашқы қаңқасы 1856 жылы батыс Германиядағы Дюссел өзенінің неандертал аңғарынан табылды. Сондықтан да оны осылай геолог, яғни 1863 жылы Вильям Кинг неандертал адам деп атады. Неандертал адамдардың қаңқа қалдықтары кейін Еуропа мен Африка мен Азияның көптеген аймақтарында табыла бастады. Олардың бір тобының екі түрі негізгі ғалымдар көзқарасына қарастырылды. Олардың бір тобын толық қарастырылған, яғни олардың бір тобының дене тұрқы ірі, бұлшық еттері өте жақсы дамыған, маңдайы тайқы, шүйдесі қысқа, қабағы шығыңқы, иегі айқын білінбейді және тістері ірі әрі жалпақ болған. Миының салмағы орташа 1400-1500 граммға дейін жеткен. Олар топ болып бір-бірімен жеке емес өмір сүрген. Ал кроманьондықтар деп отырғанымыз, кроманьондықтар олар, яғни осы шамамен бұдан 30 мың жыл бұрын пайда бола бастаған, қаншама жорамалар ұсынылған, кейбірі адам айтқысыз қызық жайттарға ие болған. Яғни олардың негізгі соңғы 15 жылда Азиядан және де Еуропа жерлерінен олардың негізгі қалдықтары табылды. Яғни Африкада бұдан 20-30 мың жыл бұрын
osa joramalar негизинде өмүр сүрдү деген жоромалар бар. Бирок да алар али толуктай расталган жок. Кроменнуттар деп аталуунун себеби алгач эле алар Франция, Европа аймагы, Франция элинде мекени табылгандыктан кроменнун адамдар деп аталган. Кроменнуттар кичине неандерталдардан караганда акыл эси санасы дамыган, мээнин көлөмү үлкен адамдар болуп топ болуп өмүр сүрүп анаулау менен айналышкан. Яны алардын ерекше курал жабдыктары болгон. Homo habilis, yetti adamlar. Homo habilis, sanalı yetti adamlar. Yani İslam dini boyunca adamda Allah Ta'ala topraktan yaratkan batıs elderinin evolüciyalı teoriyasını ustanadı osuna. Yani soğan sekiz tırı evolüciyanın damının en joğar satısı ol Homo habilis, yani yetti adam negizinde olsa nemese Homo sapiens deyip de ataydı. Sporikler klasının primatlar atıriyadın gaminitler tuxumdasının adamlar tegirin jalgız biologiyalı türü negizinde karastırılgan. Адамдын табигаты менен пайда болуу осы күнгө дейин философиялык жана да диний айтыстын негизги такырыбы болуп келе жатат. Алгачкы ылымый зерттөө нерсесинде 1771 жылы Чарльз Дарвин адамдын теги жыныстык сурукталуу эмгегинин автору болуп табылды. Адам менен жаныбарлардын алемин эволюциялык дамуу нерсесинде бәсекелеги кабилеттилигин сурукталуу аркылуу сонун катар осы епті адамдардың негізгі зерттеуі болып табылды. Епті адамдар негізгі тіршілік көздері осы батыс елдеріне толықтай келіседі. Яғни Европаның жерлерінде өмір сүрген. Нәсілдану адамдардың нәсілдері. Адамдардың барлығы бір түрге жатады дейді. Түрі саналы адам. Анатомиялық, физиологиялық жағынан бірдей және де адамның дамуы биологиялық заңдылық бойынша жүреді. Табиғи орта жағдайларына байланысты морфологиялық айырмашылықтар қалыптасқан. Бұл белгілер тұқым қуалайтын өзгешеліктер арқылы ұрпақтан ұрпаққа беріледі. Тіршілік тұқым қуалайтын өзгешеліктер нәсілдер Берни 1684 жылы зерттеген болатын. Яғни олар мынау графикке сәйкес монголоидтар, негроидтар, европейттер, яғни олардың мекен еткен жерлері көрсетілген. Мына жерде олардың түрлері бейнеленген. Яғни европейттер көздері көк болып келген, түрлері сары, шаштары қоңыр болып келген, сары түстес болып келген. Монголоидтер түсті бидай түсті болып келген, шаштары қара болып келген. Негроидтер түрлері қара, көздері қара, еріндері қара болып келген. Қортынды айтқанда, яғни адам эволюциясын зерттеу үшін көптеген сүйек қалдықтар мен құрал жабдықтар қолданылды. Бұл археологиялық қалдықтар арқылы қай жылы қай мекенде мекен еткен жылын анықтауға үлкен үлес қосады. Соған байланысты қазба жұмыстарының еңбек құралдарының өзгеріске ұшырауын археологиялық қазба жұмыстарының дамуына көптеген мағлұмат жинауға көмектеседі. Яғни қазіргі кезде Қазақстан жерінде қазба жұмыстарының барысында адам сүйек қаңқасы табылмаса да олардың ерте заманда құрал жабдықтары табылуда. Сонымен қатар олардың терең зерттеуге тырысып анықтау қажет. Назарларыңыз үшін рахмет.